Еліміздің мұнай газ кен орындары тілсіз жаумен күреске дайын болмай шықты. Қаламқас кен орнындағы өртті ауыздықтауға қосымша техника қажет. Өйткені кеше басталған алапат өртті сөндіру әлі мүмкін болмай тұр. Бақандай 900 шаршы метрлі аумақты шарпыған қызыл жалынды мамандар әлі тоқтата алмай жатыр. 25-ші наурыз таңғы сағат 4. Қаламқас мұнай газ кен орнында болған апат алапат өртке ұласты. Ұңғымалардың бірінен газ су аралас қоспа атқылап, аумақ отқа оранған. Биіктігі 10 метрге жеткен жалын лезде 900 шаршы метр аумаққа дейін тарап үлгерді. Мамандар 2 күн болды өртті ауыздықтауға әрекет етіп жатқанымен толық сөндіре алар емес. Ал экологтар бұл апат тұрғындар мен Каспий теңізіне айтарлықтай залал келтірмейді деп отыр. Азаматтарға қазір қорқынышты ахуал жоқ. Қанша залал келтірді соның бәрін осы Маңғыстау мұнай газ және оның жаңа подрядты жаңа СИБУ организациясына сондай жаңа ущербті предъявить етеміз. Бір қызығы дәл осы кен орнында осыдан тура 2 апта бұрын ұқсас жағдай болып, онда да газ су аралас қоспа атқылаған болатын. Бірақ бұған жауапты компания үнсіз қалған еді. Бұл жолы жауаптан ешкім құтылмайды дейді мамандар. Ал жалынның күшіне тосқауыл бола алмай жатқан өрт сөндірушілер енді қосымша техниканың көмегін күтуде. Сегодня в районе 20 часов мы совершим очередную попытку ликвидировать данное возгорание. Мамандар оқиғаның шығу себебін өртті ауыздықтаған соң кірісеміз деп отыр. Әйтеуір ешкім зардап шекпеген, мұнай төгілген жағдайлар тіркелген жоқ. Қазір кен орнында сотқа дейінгі тексеру жұмыстары басталып кетті. Айжан Нұралбекқызы, Дидар Юлеев, Информбюро, Нұрсұлтан.